Шучинск қаласындағы жақсы екі базасында бірнеше күнге созылған садақ атушылардың жарысы аяқталды. Қазақстан Республикасының жазғы 6-шы спартакиадасының шеңберінде өткен садақ атудан ел біріншілігінде әрине ең мықты мерген спортшылар жеңістің биік тұғырына көтеріліп жүлдегер атанды. Осынау байрақты бәсекеде Ақмола облысының намысын Целиноград ауданының 9 мерген садақшысы қорғады. Оларды бірнеше білікті бапкер дайындап, жалпы командалық 3-ші орынға шығарды. Бізде Ақмол несі бар, район центр бар. Сонда жақсы дамыған қазіргі кезде 100-ге жуық спортшылар бар бізде. Көбісі мастер спорта, мастер спорт международного класса болып келеді балалар. Өзімнен басқа Избасарова Бибігүл деген бар, Абдыразақ Аружан деген бар қасымдағы, Темірлан Байгалиев, Алдияр Сагындеков, сол секілді өте жақсы қасымдағы әріптестерім бар. Жарыс алдында жерлесіміз Андрей Тютюн жеңіске жетемін деп уәде берген болатын. Ол сөзінде тұрды. Сөйтіп олимпиадалық жаттығуда алтын медальға ие болды. Со мной в команде буду стрелять. Менмен бірге командада Рахымбек Майқыбаев, Вебер Рудольф өнер көрсетті. Жеке бапкерім Бауыржан ағайға алғысым шексіз. Командалық есепте Вебер Рудольф пен Рахымбек Майқыбаев үздік шықты. Сондай-ақ Самира Жұмағұлова мен Андрей Тютюн нөмір бірінші жаттығуда күміспен күптелді. Қалымбек Мұхамеджан, Дархан Жұбаев, Алмас Садуақасов, Көкше Ақпарат.